Құрлықтық хоккей лигасы аясында астаналық Барыс сырт алаңда Қазанның Ақбарыстарымен кездесіп, 2-1 есебімен жеңіске жетті. Ойындағы алғашқы есепті 3-ші минутта астаналық клуб сапындағы Михаил Рахманов ашты. Бірақ айдын иелері бірінші кезең соңына дейін есепті теңестіре білді. Ойынның 2-ші бөлігінде Николай Антропов Барысты алға шығарды. Есеп 1-2. Негізгі уақытта есеп айырмасы өзгерген жоқ. Бұл жолы жерлестеріміз қарымта қайтарды. Қазір Барыста 85 ұпай.